Жеңілген соң шыққанда азап қатты. Павлодардың ансамблінің аспаптары шаңыраққа жетуге азап қатты. Бисмилла бермей ұстап туды қолдан, айнымай бір сөйлейін құнды жолдан. Ассалаумағалайкум текті қазақ, жаралған шынды қардан тірлік арлан. Аталар ауыз зерде, аңыз кеуде, әжелер өнегесін сіңдір алған. Азаматын найзағай күнді жарған, арулары нәзік тал мың бұралған. О менің керегуім кереметім, құлпырған табиғатың мың бір алуан. Осы өнер додасын 3 жыл бұрын, сен бастап біздің айбын туды доңнан. Өткен жыл республика қайталады, жүйріктерді босатып қылбұр алған. Міне сенің илияң шаңырағым, шартараптың шаруасын тындыр алған. Сондықтан да мақтанам өзіңменен, сайраған бақшасында бұлбұл оңнан. О менің бағаналы білгір ордам, бар қазақ даласына үлгі болған айқаяғым. Қырмызы қызғалдақтай бал әдемі, бойында ибасымен бар әдемі. Қасыма гүлшекердей сұлу кепті, артыға маңайына дара демі. Япырмай қыз жігіт айтысы деп, қинаған бұл доданың талап еді. Қыз жігіт айтысының қас шебері, аман жол осы айтыстың қара кері. Онан соң аты шулы мақсат ақан, сұлуларға келетін қалау ебі. Менің болса алондай өнерім жоқ, көмейімнен соққанмен дала желі. Тым құрыса ебім жоқ мәрестейді, қыздардың жаулап жүрген жамал өңі. Ал енді не істейміз өзің айшы, гүлшекер кербезденбей қара бері. Келіншекке әңгім айды күрдірілген үйінде күтіп отқан адал ері. Үлгіремін ұтарып үміт атып келгенінде, қажетіңе жарасам жарар еді айқаяғым. Келсе де шарпысуға шамам айқын, жан емеспін жаныңды жаралайқын. Сал бір жан Сераханның жалғас едік, торыны таң асырып тағалайқын. Күн жастанып жортқанда айғым артып, ауыл үйдің иттері абалайқын. Жұлдызды жүзік қылған мағжандар жақ, жан едім қызды қымбат бағалайқын. Бүгінде жолым болып отыр екен, қасыма ару келіп сарадайшын. Отырмын бір қуанып бір мұңайым, көңіл бұлды болды ғой тарамайтын. Сенбейе түске кірген ақшадайсың, адамды мазалайтын қарадайтын. Түсінде қанша қуандырғанымен, өңінде ескетуге жарамайтын айқаяғым. Жарасқан салтанатты сәнін арнай, жұмақтан жаратқандай мәнін арнай. Гүлшекер деген сенің атыңызды, кім қойса да затыңды дәмі қардай. Япырай мұндай сұлу бар екен деп, қорғызының өзі де налы қандай. Ендеше кезек беріп өзіңізге, сөзіңізден болайық танығандай. Гүліңіздің көрді қойғандайлығын, шекеріңнің көрейік дәмі қандай айқаяғым.
сері көсем еткен, нәрлі жырға аударып назарларын, құлағын құнды сөзге төсеп өткен. Сөз қадірін білмеген содырлардың басын шауып кеудесін теседі оқпен. Аталы сөзге арлық тоқтайды деп айтқанын білерсіздер не себептен. Осы залда отырған әрбір адам бабалардың жұрнағы кешіп өткен. Өлеңімді тыңдап шын ықыласпен, сәлемімді қабыл ал қошеметпен. Деп отыр шекер қызды күлемеспен. Ерекеңмен түсейін бірігеске, мысалды мықтылардың серілердің мықтыларын, аттарын түсірдіңіз бір емеске. Серілікпен сыналған бұл пәледе Біржан бабамның жаны сыр емес пе? Мағжан бабам ел үшін еңбек етіп, ертерек марқұм болған дүр емес пе? 27 жасында өлгенімен есімі ел жадында тірі емес пе? Тіпті оның жанында мына сіздің 37 жасыңыз сүр емес пе? Аманжолдай ағамды сері қылған сара қызбен апам Айнұр емес пе? Ахановтың атағын аспандатып Анар мен Кәрим апамы тұр емес пе? 25-те от болып жанып тұрған нәрестей болу сізге мұң емес пе? Халатын шаңыраққа ие болып ұлдың аты қашанда ұл емес пе? Бір әйелдің көңілін таба алмасаң, еркек деген атың асқын емес пе? Бар ғой деп батыл жүрек сүйгенері, бұл менен келіншек деп именеді. Бұл шекер бұйдалаған тайлақтай қып талайды танауынан сүйреп еді. Шекерді гүркілдетіп шайнаймын деп көп жыртқыштың азуы күйреп еді. Салым суға жібердім сан серінің қаншайымдай керіліп күймедегі. Әсем сөзді көркемдеп кестелеймін, сабақталған жібектей инедегі тәттілігін біле алмай дәміміздің, мөкпелдір су басынан тынығандай, сол суды шөлі қанып сіңір алмай. Серілікке жоқ дейді ақыребім, қыз жанында амалы құрығандай. Қорғысынан артық деп бірақ мені жонтыртып отыр енді бұны қандай. Өн бойымды ішіп жеп бара жатыр, қою қара көздері ұрғандай.
жайнап жайнап кеткен жүзінің жарқыраған нұры қандай шек өнеріңді көрсетші мынау жұртқа тұралаған жорғадай тұрып алмай шекердің дәмі қандай деп қояды қыздарға қырындауға қыры бардай білгің келсе шекердің дәмі сондай болса егер баланың тілі қандай шырқасын шығарып жаныңыздың суға кетіп отқан ай салыңыздың расымен арманда отырсыз ба тәттілігін біле алмай дәміміздің ара қонып жүрсе де гүлімізге шырынымыз балдай ғой әлі біздің неден боп шарасыздық таныттыңыз дәні піскен шағында сары көздің шынымен күйеуімнен қорықтың ба мысы басып тұр ма әлде жарыңыздың ай өмірде бір шағымда тәдәйін еткен деп едім шекер сұлу қалай жеткен ағайын қошаметің жетпей тұр ау шекер қыз айта алмай тұр алай дөктем бірақ та түсінеміз бұл жағдайды маздатып қойыпты ғой сарай доппен андай қалың көрікпен мыныстықта өлең құрап отыру оңай деппен айқай-ау көрінбей айтар сөзге сенгіш дейтін бәрін айтып қойдың ғой елгіш қойдың еркек деген атыңа мін дейсің бе осы сөзден үмітке белгі істеймін ендеше алаңдама не де болса еркектің тірлігіне теңгіш деймін өзің қатты қолқалап отырған соң қалайша бар сенімді желғұш деймін өздігін үндемесең қозғалмады өзгенің істегенін енді істеймін айқай-ау ақындар қаймағы деп алаштағы ашылсын ал ендеше ән астары шекеріңнің деп едім дәмі қандай әдейі әзілменен жанасқалы баланың тіліменен салыстырып сөйлегенің негізі жараспады сіздің шекер шамалы сүрленген ау көрініп тұрған шама таң асқаны бұлжып отырмын деп ойлайсың ба үзілмеген жемістей ағаштағы әйеліңнің дей көрме мысы басты жігітпіз аспанының ақ бұлттамаған ақ аспаны еркекпіз мысыменен десі басым еземеспіз жем жейтін тарас тауы күйеуіңнен қорыққан дәнемем жоқ орынсыз отырсың ба балашқалы мен қайда күйеуіңді сыйлап тұрмын ойымның болмасын деп оғаш жағып қорқынышқа барардай дәнеңе жоқ күдіктің болсын бүгін алас бәрі жүзіміңнен дәм татып қайтсам болды жүзігіңе тұрғам жоқ таласқалы айқай-ау қаққанда кеуде қағылып кеудедегі сыршыл қанат жүрек құрғыр мұндайда дүрсіл қағат қай бір жыл алпысбаймен айтысқанда махаббат көрсеттің бір тілсім ғажап алпысбай сәбіз қазып беремін деп көруге тырысты ғой бір шырғалап сен сонда сәбіз қат жақсы көрем дедің айтып қойсам ғапу ет бұл сырдаған мен саған сәбіз қазып бере алмаймын қанығымен ол жайды қырсыр ғана біздің майда жылқы көп жеймін десең қазы берем шекке бір шудалап қалқатай қалау сенде ары қарай жететін жерде тұрсың бір сырғанап сәбіз десең алпысбай мына жақта қазы десең менемен тұрсың жүрсің жанап алғаны ел айтында шыныңды айтшы екеуінің қайсысы тұрсың қалап айқай-ау
серіменен, бұл көрік көрік қосар көрігіме. Балағыма саусағың жетпей жатып тиісейін дедің бе бөрігіме. Мен дайын сізге жауап қату үшін, айтыста ел қызыққа бату үшін, бұл көрікті әдейі киіп келдім, шемген кезде аспанға ату үшін Темеді деп баланың тіліменен, не айтқысы кеп отыр бұныменен. Әрдайым шекер тәтті көрінеді, ел алдында шекердей жүрменен. Алпысбай мен айтысты еске салып, не нәрсені жатырсың қылып елең. Бұл Алпекем құлақтан теуіп кеткен, сенбей мені сөзінің біріне мен. Айтыстан соң сәбіз тұрмақ сайтанға жоқ, Алпекемді іздедік түніменен. Сіз қонақ жай екенсіз, одан көрі қазасып қойдыңыз ба шыныменен. Ет дегенде бет бар ма дейді қазақ, еттен қайтып көргем жоқ тіріде мен. Қалған құтқан бірдеңең боп жүрмесін, қазыңыз свежий ма шірімеген. Осы болып қалды деп бұйырғаны, отырмаңыз баяғы сүрменен. Дайын болса қазыңды осында алдыр, қараппаға берейін түрінемен. Табанда аппақ буын бұрқыратып, ыстықтай жеген жақсы нілменен. Әйтпесе Алпысбайша алдап кетіп, соңынан айтып жүрме қыр бөлім. Асыңыз дайын болса буыменен, дәкіңде дайын болар қыныменен. Аударуға болмайды деп жағады қазыны қылшығымен қылыменен. Ашы шегін тазалап жудыңыз ба, жеген кезде тұрмасын жыныменен. Сұқтанып менің сұлу жамалыма, сұмдық өткір сөз айтты жаңамына. Жүзімімнен дәм татсам болды дейді, жүдә бұның тәмесін харамына. Жақсы адам сөздің соңын өзі қады, салмақтап сөз айтайын саналға. Оққа қарым бар менің жеке меншік, бөтен ешкім кіре алмайды қамалыма. Жүздім емес мендегі жеміс құрма, өзіндік бар тәртіппен талабыда. Тәбетіңіз әлі де тартып тұрма, жоқ аздап құмарыңыз тарады ма. Үреудікі болған соң ұрлап жерсің, үрейлі ұшқын ұялап жанарыңа. Асығып алсаймын деп абайсызда, сүйек тұрып қалмасын тамағыңа. Жоба болды бұл терең сырық тұрған. Әр тараптан әртістер қатысуда, асып деп 30 төбе 40 қырдан. Барлығы бірдей, бәрі бірдей кәсіби маман емес, нотаны төртісінен біліп тұрған. Бұның көбі табиғи таланттар ғой, саусағын слухмен шынықтырған. Өзі аспаз болса да айналайын, термені төгіп айтқан білік долдан. Көрдік біз балабақша тәрбиешісін, күлірменге көздерін тігіп тұрған. Су төгілмес жорғаның жүрісіндей, тақылдатып тайтияқ ұрып тұрған. Қойшы келді қобызын күңірентіп, қасқырдың үнін салып ұлып тұрған.
ансамбльге мүше болып, саз сырнайды сайратып сынып тұрған. Асқақтады әуеде әсем әуен, аспаптар сайрап сөйлеп кетіп сұлық тұрған. Сазда өңде ауаны тіліп тұрған, әлем билеп кеткендей тынып тұрған. Шақаймен үй шаруасын жасап келіп, шапанмен сахнаға шығып тұрған. Қарапайым халықтың арасында түрне түрлі таланттар бар тұнып тұрған. Өнермен өмір қызық болатынын шаңырақтың ұжымы шынықтырған. Таланттарды танытып жалпақ жұртқа рухани дамуды үгіт қылған. Жобаға атсалысқан бар адамға мың алғыс бұндай игіс қылып тұрған. Ереке қасың әлі түспеді ме? Әлі қазанға түспеді ме? Жүре соның қай жақта қайнап жатыр? Ас қазан ошақ бар ма еді ішкеріде? Сілекейін шұбыртып қойдың жұрттың, қазы кіріп жүрмесін түстеріне. Сен оңай алынатын қамалысың ба? Қанатыңды биікке қағарсың ба? Бір кездері жүрсіннің жүйрік едің, аузыңды анау мұнау жабалсың ба? Жет айланып іздесе де жер мен көкті, маяудан сендей ақын табалсың ба? Қыран тышқан жылап кетеді екен, қартайғанда қай болмай қонар шыңға. Көктөбеден ұшпадың көтеріліп, шатырда көрші болып көк аршынға. Үніңді естімесе ұқсатады ел, ақыннан гөрі сені базар жолға. Ауылыңда метерлеп қылып жүрсің, малшысың ба жоқ әлде мамансың ба? Қанмен жынға матырып қанжарыңды, қасапшы болып кеткеннен амансың ба? Жігіттік болғаннан соң айқаяқым жетігесің, көмілім неге саған сетінесің? Алпыспайдан бір жоға түңіліпсің, бермеген алдамшы деп бекіресің. Қазыңды осында бір деп қоясың, қарның қашып қатты қашқанау кетіп есің. Қазыны мұндалдырып не қыламыз, үйге таман барайық бекігесің. Уайымдама, таптаза туған қазы көргенде қуаныштан секіресің. Қазыда қалған құтқан болмайды ғой, әр қонаққа береміз жек үлесін. Әйтеуір жегеннен соң тауысып же, болдым деме жей салып екігесің. Бір рет дәмін тастам, содан кейін келесіде өзің ақ өтінесің. Келісіп бір тойға бұй, содан ары кемінде бір ай бойы кекіресің. Айқаяқым бастайық деп ойламем, адал емес. Ниетім о бастағы жаман емес. Өңеші сүйек тұрып қалат деп өңешіңе дегендей саған біреу табаға көш. Алаштың мұңын айтқан тамағым ғой. Бұл мүлде жай адамның талап емес. Жегені желкесінен шығатындай біздің тамақ жемқордың тамақ емес. Барлығын айтып мұнда жырлатыптың, ол жайлы кетпеуші едім сырдашып тым. Көктөбеден жүрсің деп көтерілмей, ауылды ойлайсың ау құлдатып тым. Мен үшін ауылда бір, қалада бір, парқын көріп тұрған жоқ мұнда түктім. Астанада жүретін жанның бәрі, кешеді дей алмаймын жырғатып күн. Ауылда мен тұрмасам, сен тұрмасаң, сыны мүлде кетпейме сырлақықтың. Өнерің адамдығың ешқашан
қашанда көркімен өлшенбейді мың жақұттың. Ауылда қасапшы боп кетпесем де шүкірлік шатырымды қырға тіктім. Ақын үшін айтайын ең керегін, кешсе де қиыр жайлап түн қатып күн. Қолында аты қалса құн уақыттың, жүргесі сол емес пе шын бақыттың айқаяғы. Айдымай баба салған арнадан түк, естиді әнмен күйін қанда балқып. Әлеммен салыстырып айтар болса, ауылға бір едім талғам артық. Мысалы Анталия Дубайлардан аққар көмген баянның таулар артық. Қара теңіз жағасын қыдырғаннан майдағы кемер тұзға барған артық. Жапонның құстан жылдан пойызынан Жапанда атқа жеккен арбам артық. Қоңыран төрттілікпен қатар өрген біз үшін байлық бар ма малдан артық. Ақштан айға ұшқан мәсіттерден ауылдың абыз кеуде шалдар артық. Өзгенің қаршыға мен қырғиынан қазағым қарқылдаған қарған артық. Отаным сен дегенде кеудемдегі жүректің міне солай талғам артық. Байрағың мәңгілікке құламасын, басқалай тілемеймін Алладан түк айқаяғы. Ақындар қорқып айтса қазы суып қалатын болды. Ай таралған қағылымы кең әнмей боп, өнек алған жетілер кенеммей боп. Ағайын осыменен қошаман бол, ұлдарың ықыласыңнан берем деймек. Ормасын елінде нық көріңде құт, патшам парасатпен кемел билеп. Ауыл жетер осымен сен даман бол, атсаң да кешіремін сен әрқилы оқ. Жасай бер, өркендей бер, гүлдене бер, өнердің бақшасынан жебән жидек. Баянды бақыт бағын базарлай бер, балаң мен домбыраңды теңелдей деп айқаяғы. Гүлшілді бір қайырсаңыз, сонымен аяқтайық. Маған сауға жасауға жеңдіріпсің, бұл істі де ыңғайға келтіріпсің. Тиктоктағы блогерлар жолда қапты, қазыңның жарнамасын өлтіріпсің. Біткен шаруа болды ма бұл осымен, мен кімдермен дәл бұлай күресіп ең. Ашық айтып қояйын, таласпаймын үйімдегі жеңгемнің үлесімен. Қазы ұрлап жейміз деп ұсталмайық, сақтасын бәйбішенің дүресінен. Бір аруды қонаққа шақырдым деп, әйеліңе айт бүге шігесімен. Қымызыңды сақтап қой көбісімен, сыбағамды сақтап қой сүбесімен.